Ауыл шаруашылық тәжірибе станциясы бірнеше жылдан бері өңір үшін сапалы тұқым базасын құруға бағытталған ғылыми қызметпен айналысып келеді. Қазір мамандар бидай мен өзге де дәнді және майлы дақылдардың жаңа сұрпын әзірлеу үстінде. Бүкіл әлемде тұқыммен қамтамасыз ету мемлекеттің азық-түлік қауіпсіздігі бойынша маңызды стратегиялық міндеті болып саналады. Әйтсе де өкінішке қарай Қазақстан тәуелсіздік алғалы ауыл шаруашылығы өнімдерінің тұқымын импорттаушы ел болып қалып отыр. Бұл мәселеге үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзі назар аударды. Сондықтан Орал ауыл шаруашылық тәжірибе станциясы дәнді және майлы дақылдарды селекциялау жұмысын жандандыруды алдарына міндет етіп қойды. Қазірдің өзінде 12 элиталы және супер элиталы тұқым сұрыптарын дайындадық. Олар арнайы тексерістен өткен. Батыс Қазақстанмен қатар еліміздің өзге өңірлерінде де қолданысқа ие. Олардың қатарында жаздық бидаймен қатар арпа және мақсарының жаңа сұрыптары бар. Олар бір-бірінен климатқа төзімділігі немесе өнім беру бойынша ерекшеленеді. Бұл алқапта жаңа сұрыпты Орал жаздық бидайы егілген. Өнімнің сапа көрсеткіші 34%-ді құрайды. Ал ақуызы 17%. Гектарына 17 центнер өнім береді. Қазіргі кезде сорт тек әзірленіп сынақтан өтуде. Аталмыш бидай сортын әзірлеу үшін шамамен 10 шақты жыл уақыт кететін көрінеді. Селекционерлер сорт шығарғанда көбінесе жаңағы бұның жаңа біздің Батыс Қазақстан өңірінің аймақтың өзі қуаншылық жиі кездесетін жаңағы аймақ. Сондықтан біздер жаңағы селекционерлер сорт шығарғанда біріншіден бұның жаңағы жерде қуаншылыққа төзімділігін, содан кейін жаңағы оның жаңағы өнімді көп беруін, сосын жаңағы сапасы жоғары болуын, содан кейін жаңағы ауру зиянкестерге қарсы тұра алатындығын, осының бәрін ескереміз. Ертең мемлекеттік сорт сынақтан өткен бұл сорт жаңағы өзіміздің жаңағы облысымызда, басқа да облыстарда аудандастыралады деп үміт күтеміз. Айта кету керек, тұқым шаруашылығы мемлекеттік бағдарламасы аясында жергілікті сатып алынған тұқымдарға субсидия беріледі. Ал сырттан әкелінген өнім үшін мұндай артықшылық қарастырылмаған. Ажар Гүләлиева, Асланбек Саламатов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.